Арнама қош келдіңіз. Ұнаса лайк басып, тіркеліп кетуді ұмытпаңыз. Ақылды келіншек. Өзара сәлеміміз түзу бір көрші жігіт бар еді. Менен жасы кіші. Ол азанда жұмысына нық басып кетіп бара жатады, ал кешке көбіне үйіне мас күйде сүріне қабына келе жатқаны. Өзі құрылысшы, жалпы жайдары жігіт, шалт қимылды, сөзшең, жайшылықтың өзінде, яғни ішпей жемей-ақ, еліріп, екпіндеп сөйлейді, жүрісі де жылдам. Онсыз да ішінде қызуы көтеріліп жүретін жан спиртті ішімдік ішсе не болады? Бірде әлгі көрші жігіт 10 шақты күндей көрінбей қалды. Содан бір күні көшеде ұшыраса кеттік. Оң көзінің айналасы көгіс тартқан. Тегеурінді жұдырық тигені анық. Бұл әдепкісінен жазылған түрі екені белгілі. Қабағының үсті ісіңкі, екі беті жырылған сырылған. Амандық саулық білісіп жатырмыз. Мас емес сап сау. Біраз болды ғой, көрінбей кеттің. 10 шақты күн келініңіздің сақтап келген жылы жұмсағын жеп, үйде жаттым шіреніп, аға. Олай болса жағдайың жақсы екен. Әшейін айтып жатырмын, аға. Қайдағы жылы жұмсақ, көзім көгеріп, бетім жара-жара болған соң, көршілерімнің көзіне мынандай сықпытыммен көрінбей-ақ қояйын деп, жұмысқа ерте кетіп, кеш келіп жүрмін. Содан ғой көрінбей жүргенім. Қазір рең басым реттеліп, жайлап-жайлап жұртқа көріне бастадым. Тыныштық па? Кімнен жәбір көріп жүрсің? Сіз сұрамаңыз, мен айтпайын, келініңіз ғой, деді қулана жымиып. Қой, келіннен таяқ жеген несі, деді мен таң қалыңқырап, әрі оның айтқаны шын не әзіл екен айыра алмай. Мұнымды сезе қойған ол әңгімесін әрі қарай жалғады. Аға, келініңіз құп қатырды. Ол талайлардан ақылды екен. Менің жындылығыма қарсы әрекет амалы пайда бермей келген еді. Бірақ бұл жолғысы тәубама келтірді, деді ол жүзіне күлкі үйіріле. Оның көңілінде әйеліне, немесе әлдекімге деген еш өкпе реніш жоқ екені сөйлеу мәнерінен, реңінен анық байқалып тұрды. Не болып қалды сонша? Асықпай тыңдаңыз, аға, сізге ғана айтамын. Өйткені сіз журналистсіз, аты затымызды көрсетпей, бұл оқиғаны басқаларға ой салу үшін жазарсыз, не айтып жүрерсіз. Мен қайбір жетіскен адам едім. Кейде үйге ішіп келіп, жанжал, ұрыс керіс тудырып жатамын. Бәленің бәрі менен басталады. Әйелім байғұс анандай жемедім, ішпедім, мынандай кимедім, қолымды жылы суға малып отырмадым деген емес, обалын ешіп. Отау құрғанымызға 4 жылдан асып барады. 2 перзентіміз бар. Жұбайым мұғалім, қазір декретте. Қара шаңырақтан еншімді алып кеткен бойда өз билігім өзіме тиіп, тым еркінсіп, білгенімді істеп келемін. Әйелім менің бар жаман қылығымды түскен жеріне де, төркініне де білдірмей, жаманымды жасырып, жақсымды асырып-ақ келді. Кей кездері отбасылық ұрыс керіс болғанда, келініңізді шектен шыға ұрып соғатыным да бар. Кейін естідім, сондай жайсыз бір күні әйелім шешесіне хабарласып, жағдайды жеткізеді ғой, бір қолдауы болар деп. Бірақ шешесі әкесіне айтпай-ақ өзі былай дейді. Өзің сүйдім, күйдім деп тиген адамың, маған не дейсің? Өлігің сол үйден шықсын. Мұңын шаққанда шешесінің айтқаны осы болады. Демек, төркін жақтан қайран жоқ. Әйелім қысылғанда көмекке полицияны шақыру, отбасының болашағына балта шабу екенін жақсы біледі. Содан ол бірден маневрын өзгертті. Ол мұнысының жемісін көреде бастады. Бұл қандай жаңа әдіс дейсіз бе? Қазір ол енесімен сырлас мұңдас болып алған. Қай атана перзентінің отбасы берекелі, ынтымақты болғанын қаламайды дейсіз? Мен қит етсем, шешеме хабар жетіп тұратын болды. Оны әкем естиді. Бір күні әдеттегідей ішіп келіп, үйде кезекті топалаңды бастауға жақындап қалғанмын. Сол сәтте қалаға жақындау ауылда тұратын әкем мен шешем үйге кіріп келмесі бар ма? Бір бәленің болатын іші сезген әйелім ата енесіне алдын ала хабар берген. Ішімдіктен көзім қызарып, сықпытым қашып тұрған маған әкем сілесоқ амандасты. Шешем де елпілдей қойған жоқ. Әкемнің мінезі ауыр еді, бір сөзді. Ол кісі дастархан басында көп сөйлеген жоқ. Көзін өңменімнен өткізе отырып айтарын қысқа қайырды да қойды.
Жерге кіріп кете жаздадым. Шешем де жетеме жеткізе ақылын айтты. Сүмірейіп отырмын. Әйелім сабырлы күйде. Содан не керек, әке шешеме арақты қоятынымды, тыныш жүретінімді айтып, уәдемді беріп шығарып салдым. Содан 4-5 ай жақсы жүрдім. Арақты татып алмадым. Отбасымыздың шынында берекесі кіріп қалды. Арада уақыт өте келе, өзі жоқтың көзі жоқ демекші, әке шешенің ұрсып, әрі айналайын деп айтқан сөздері, менің берген уәделерім көңілде көмескі тарта бастады. Оның үстіне жұмыста бірге істейтін жігіттердің күнделікті ду-думаны елітіп, өзіне тарта түсті. Ақыры бір күні арақтың алдына тізерлеп жығылдым. Сөйтіп, қайтадан отбасымнан береке үркіп, ынтымақ ыдырай бастады. Содан мен кезекті рет шектен шыға бастаған сәтімде, әйелім енесіне шағымын жеткізеді ғой, ол да өлсін ба. Менің жындылықты қайта бастағанымды шешем, одан әкем естиді. Әкем ақыры айтқанға көнбейді екенсің дейді де, қалада тұратын үлкен ағама тиісті бұйрығын береді. Ініңнің әумесерлік жасап жатқан кезінде үстінен түсіп, тәубасына келтір, сазайын тарттыр. Ағам келінімен телефон арқылы сөйлеседі де, менің тағы да бұзықтық жасай бастаған шағымда хабар беруін ескертеді. Әйеліме де сол керек. Бір күні кешке 1000 қой бір сом болып, масаң күйде үйге келіп, құтырна бастаған сәтімде үй қасына бір машина келіп тоқтады да, іле ағам екпіндей үйге кіріп келді. Бір сұмдықтың боларына күмәні жоқ әйелім балаларды алып сыртқа зып берді. Ағам амандық саулықта сұраспай бірден іске көшті. Көзіңнің еті өсейін деген екен сенің деп маған тап берді. Бұрын үйленбей тұрып, осы ішімдіктің кесірінен ағамнан оңбай таяқ жегенмін. Бір беткей ағамның қолы ауыр, қарулы, ал келіп сабасын. Түгімді қалдырмады. Қарсыласуға шама бар, әрине, бірақ ағама қол қайтару, қол көтеру түйсігі менде мүлде жоқ еді. Қорғанып бақтым, онымнан да дым шықпады. Сілейте сабады. Көзден от шықты, жағым уатылды. Бір кезде ағам тірлігін аяқтады-ау әйтеуір. Ағамның мені осыншама ашуланып келіп сабауынан әдепсіздік пен аярлықтың шыңына шығып кеткенімді шын ұғындым. Сабаған өзіңнің туған ағаң, сабатқан әкең, кімге не дейсің? Ағам сол түні біздің үйге қонып шықты. Екеуміз бір-бірімізге тіл қатпадық. О, тоба, көңілімде ағама деген үліңгірдей де сызат жоқ. Мұның барлығы мен үшін, отбасым үшін жасалып жатқан тірлік екенін жүрегім атқақтап айтып тұр. Ертеңіне ағам көгерген көнектей болып іскен, жылған, сырылған жүзіме барлай қарады да, жаны ашып кетті-ау деймін, маған құшағын ашты. Мен оның бауырына бір уыс болып еніп кеттім. Терезеден әйелімнің ағыл-тегіл жылап тұрғанын көрдім. Ағамның да көңілі босады. Мені құшағына қатты қысып ұзақ тұрды. Ағамның жан дүниесіндегі бұл толғаныс пен тебіреніс бауырына жан ашудан емес, інісінің өзіне қол қайтармай, жауап қатпай, кек сақтамай, ағалығын кіршіксіз мойындағанын, кішілігін көрсетіп, қанша таяқ жеп жатса да, өзінің інілік жолынан шықпағанынан туындаған еді. Менің де көңілім босап, дел сал күй кештім. Ағам бойын тез жинап алды. Маған көңілі босағанын білдірмеуге тырысып тұрып, жұмсақ әрі қатқылдау дауыспен. Отбасындағы әйел мен балалар өздеріне қорған болуы тиіс адамнан жапа шекпеу керек. Осыны ұқ, тағы да бір рет қылтың-сылтыңды естіп, не көретін болсам, аямаймын, деді де машинасына отырып қозғалып кетті. Міне, осылайша келініңіз бастапқы маневрын өзгертіп, жаңа әдіспен тас-тал ханымды шығарды. Мен сөз басында келіншегімді неге ақылдылар қатарына қосқанымның себебі осы. Шынында келіншегің ақылды екен, дедім мен. Сосын ол қалтасынан бір бума ақша шығарды да, аға, қолымда қазір 200 000 теңге бар, жалақым, көрдіңіз бе, міне, деп қолындағысын мақтана көрсетті. Мұны 3 күннен бері тастамай, әдейі қалтама салып жүрмін. Неге дейсіз бе? Мен бұрын қалтамда 200 000 теңге түгілі, азын-аулақ тиын тебен, майда шүйде ақша болса, кездескен кафе, не дүкенге бас сұқпай шықпайтынмын. Өйткені құлқыныма 100 грамм құймай үйге қарай аяғым тартпайтын.
Тіпті ақшам мүлде болмаса да, дүкенші таныс болса, қарызға жаздырып алып арақ ішетінмін. Ал қазір осы ақшаны қалтамда ұстап, өзімді сынап жүрмін. Ақшам болса да, кафе, дүкен дегенге арақ үшін жолағым да келмейді. Сол бәлеге мүлде тәбетім де жоқ. Арақ, сыра дегенді тастадым. Екеуміз жылы қоштастық. Ол үйіне қарай беттеді. Сол кезде балаларының бірін жетектеп, бірін көтеріп, келіншегі мәз-мейрам алдынан шыққанын көрдім. Біз Астанаға көшіп кеттік. Араға 10 шақты жыл салып, Шымкентке барғанымда, әлгі ерлі зайыптыларды сыртынан, орталықтағы үлкен супермаркеттің алдынан көріп қалдым. Олар сүліктей қара жаңа Мерседестен бала шағасымен түсіп жатыр екен. Екеуі бір-біріне қарап, әлденені айтысып күлісіп қояды. Ересегі, кішкентайы бар 5 бала супермаркеттің кіре берісіне қарай жүгіріп барады. Дәл солар, анық. Мен өз жолыммен кеттім. Жолдыбай базардан алынды. Оқыған Гүлбибі Әбусайылқызы.